Қайырлы күн, құрметті көрермен, нүктенің кезекті шығарылымы мектеп бітіруші түлектер туралы болмақ. Бүгінгі қонағымыз облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Нұрлан Дәулетәлиев. Қош келдіңіз, Нұрлан мырза. Сіздерді тағы да оқу жылының аяқталуымен құттықтаймын. Биыл облыс бойынша 7505 білім алушы мектеп бітірді. Күні кеше соңғы қоңырау соғылып, үлкен өмірге қадам басты деп айтуыңызға болады. Ал енді сізге сұрақ. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі түлектердің мектеп бітіру кеші болмайды, жай ғана мектеп ауласында қарапайым түрде ғана өткізіледі деп айтты. Дегенмен бұл жыл сайын айтылатын нәрсе. Осыған байланысты сіздердің тараптарыңыздан қандай бір шаралар жүргізіліп жатыр? Соңғы қоңырау салтанатты іс-шарасы, сонымен қатар мектеп бітіру кештері Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің арнайы ұсынған тұжырымдамасы негізінде жүзеге асырылады. Басты ретте балалардың қауіпсіздігі, олардың өміріне ешқандай зиян келмеу керек. Сол себептен бізде балалардың қауіпсіздігін қатаң сақтау мақсаты жөнінде құзырлы органдармен бірлесіп нақты іс-шаралар қабылданды. Атап өткенде осы 25 мамыр күні кешкі сағат 18:00-ден бастап 26 мамыр күні таңғы сағат 7:00 аралығында жергілікті полиция қызметінің мамандарымен бірлесіп рейдтік шаралар жүргізілді. Қазіргі уақытта ешқандай келеңсіз жағдайлар орын алған жоқ. Сонымен қатар алдағы уақытта 16-17 мамыр күндері аттестат тапсыру, яғни мектеп бітіру кештерін өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы ретте де осы қауіпсіздік шаралары қатаң сақталатын болады. Соңғы қоңырау салтанатты іс-шарасы мектеп бітіру кештерінің барлығы мектептің қабырғасында және ауа райына байланысты мектептің ауласында өткізіледі. Егер күн ыстық болып жатса, мектептің ауласында өткізу жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар барлығы қарапайым формада өткізіледі. Мектеп оқушылары бұл іс-шаралардың барлығына мектеп формасымен сақталады. Мектеп формасымен қатысады. Арнайы бір аниматорларды шақырып, немесе басқа да ақылы қызметтерді пайдаланып, ешқандай іс-шара өтпейді. Барлығы бізде қала аудандық білім бөлім басшыларына және білім беру ұйымдарының директорларына тапсырылған. Бұл жөнінде Қызылорда облыстық білім басқармасының 2022 жылғы 4 мамырдағы арнайы бұйрығы шығарылған. Ол бұйрық барлық білім беру ұйымдарының басшыларының назарына жеткізілді және бұл қатаң басшылыққа алынатын болады. Енді шыны керек, выпускной балл деп айтып жатамыз ғой. Ол мектеп бітіруші түлектер үшін бір жыл сайын болатын бір дәстүр секілді қалыптасқан. Мұны тоқтата аламыз ба? Ең басты мәселе бұл балалардың қауіпсіздігі. Осы уақытқа дейін келеңсіз жағдайларда орын алып келді, оны жасыра алмаймыз. Мектеп бітіру кештерінде кортеждер жалдап, қала ауданның арасында серуенге шығып, жол апатына түсіп, балалардың ауруханаға түсіп қалған жағдайларда кездесті осы уақытқа дейін. Немесе өзен көлдердің жағасына шығып, суға түсу, шомылу кезінде де келеңсіз жағдайлар орын алғаны белгілі. Енді біз өткен жылдардан сабақ алып, биылғы жылдарда осындай тосын жағдайлардың, келеңсіз жағдайлардың алдын алу мақсатында қолымыздан келген шаралардың бәрін қабылдайтын боламыз. Биыл қанша оқушы алтын белгіге үміткер? Облыста 7505 түлек мектепті бітіріп жатыр, 11 сыныпта. Олардың мемлекеттік қорытынды емтихандары бүгін 27 мамырдан бастап басталды, және ол 10 маусымға дейін жалғасады. Сонымен қатар биылғы бітіруші түлектердің ішінен 424 оқушымыз алтын белгі белгісіне үміткер, сонымен қатар 720 оқушымыз үздік аттестатқа үміткер. Қазіргі таңда барлық мемлекеттік емтихан шаралары біткеннен кейін, яғни жылдық және қорытынды бағалар емтиханнан 5 баға алатын оқушыларға алтын белгісі берілетін болады. Қазіргі кездегі үміткерлердің саны 424. Бұл осы емтиханның шараларынан кейін оның нақты саны белгілі болады. Ал егер алтын белгіні ақтай алмаса, мектеп директоры жұмыстан босатылады деген ақпарат қаншалықты шындыққа жанасады? Ондай ақпарат шындыққа жанаспайды. Тек қана алтын белгісіне үміткер оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуге қатар өтіп жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Және бұл ұлттық бірыңғай тестілеудің осы 3-ші кезеңі мамыр, маусым, шілде айларында жалғасады. Толығырақ айтып кететін болсам, 16 мамырдан бастап 5 шілде аралығында бізде ұлттық бірыңғай тестілеудің маңызды кезеңі өтіп жатыр. Маңызды кезеңі деп айтатын себебіміз, бұл ұбт-ның сертификаты арқылы олар мемлекеттік грант конкурсына қатысуға өтініш білдіре алады. Сол себептен алтын белгісіне үміткер оқушылар және алтын белгісін алған оқушылардың ұбт-да жинаған балдары объективті түрде бағаланатын болады, ашық түрде бағаланатын болады. Енді осы уақытқа дейінгі кезең өткен жылдарда бізде қалыптасты. Алтын белгісін алған оқушылардың төмен балл жинап қалу фактілері орын алды. Өкінішке орай 50-70 балдың арасында жинаған оқушылар болды.
Енді былай айтқанда мектепті алтын белгіге бітіріп тұрған оқушының білім сапасы жоғары болу керек. Осы жағынан қойылатын талап күшейтілді. Яғни алтын белгі белгісіне үміткер оқушылардың ұбт-дан жинайтын нәтижесі жоғары болу керек сәйкесінше. Осы жағы бағаланатын болады. Ал алтын белгі белгісіне үміткер оқушы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып, ол төменгі балл алып қалатын болса, ол білім беру ұйымының басшысына шара қолданылмайды. Шара қолданылмайды. Шара қолданылмайды. Ашықтығы бағаланып, тиісінше талдаулар жүргізілетін болады. Ал қызыл аттестатқа бұндай талаптар қойылған ба? Үздік аттестат алатын оқушылар бізде 11-ші сыныптағы, яғни аттестаттың қосымшасындағы қойылатын пәндер бойынша бағалары 5-тік болатын жағдайда ол оқушыға үздік аттестат жөніндегі жалпы орта білім беру туралы аттестаты тапсырылатын болады. Сәйкесінше енді алтын белгіге қойылатын талап сияқты үздік аттестат иегерлеріне де талап жоғары болады. Мектеп қабырғасында жүргізіледі. 27 мамыр мен 10 маусымның аралығында осыған байланысты қорытынды емтиханнан алған қорытынды бағалардың негізінде аттестат беріле беретін болады. Сертификаттың ұлттық бірыңғай тестілеудің сертификаты тек қана бұл мемлекеттік грантқа, яғни жоғары оқу орнына түсу үшін ғана қажет. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуде қандай да бір жаңашылдықтар бар ма? Ұлттық бірыңғай тестілеуге байланысты биылғы жылдың басты жаңашалығы бір тестіленуші, бір компьютер және 2 камера қағидатымен жүзеге асып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, осы уақытқа дейін бір ғана камера болғандығын, биылғы жылдан бастап 2 камера. Оның барлығы ұлттық бірыңғай тестілеудің ашық, әділ, таза өтуін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар бізде ұлттық бірыңғай тестілеудегі ерекшеліктер жалпы 240 минут уақыт берілетін болса, мүмкіндігі шектеулі балаларға қосымша 40 минут уақыт беріліп отыр. Сонымен қатар шығармашылық емтихан тапсыратын балаларымызға өткен жылдарда 65 минут уақыт берілетін болса, биылғы жылға 70 минутқа, яғни 5 минут қосылып отыр. Сонымен қатар биылғы ұлттық бірыңғай тестілеудің тағы бір ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі балаларға арнайы кабинеттер, арнайы аудиториялар жасақталып отыр. Сонымен қатар өткен жылдарда бізде бейінді пәндер бойынша контекст мәтіндер келетін болса, биылғы жылдан бастап Қазақстан тарихы бойынша да контекстік мәтіндер қосылып отыр. Сонымен қатар ұбт тапсыратын балалардың арнайы компьютерінде Менделеевтің кестесі, тұздардың ерекшелік қасиеті кестесі және калькулятор міндетті түрде болады. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысатын балалар сол тестілеу өтетін күнін, орнын, уақытын өзі таңдайды, тек қана жеке куәлігімен келсе болды. Ал қандай жағдайда заңсыз әрекет жасаса мектеп бітіруші түлек, оның ұбт нәтижесі жойылады? Енді тыйым салынған заттар барлық білім беру ұйымдарының басшыларына, ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысатын оқушыларға және олардың ата-аналар немесе заңды өкілдер назарына жеткізілген. Бұл жұмыстар бізде жүйелі түрде жүзеге асып келе жатыр жыл бойына. Тыйым салынған заттар ол шпаргалка болуы мүмкін, ол телефон болуы мүмкін, ол құлаққап болуы мүмкін. Осындай заттар кіреберісте анықталатын болса, ол ереже талабын бұзған болып актіленіп тестілеуге жіберілмейді. Керісінше бұндай заттар анықталмай аудиторияға кіріп кетіп, сол аудитория барысында осындай заттар қалтасынан шығып жатса, немесе тестілеу барысында бізде арнайы сол ұлттық тестілеу орталықтарының филиалдары беретін жауап парақтары болады. Сол жауап парақты сыртқа алып шықса, немесе үзілістердің арасында сыртқа алып шығып кетіп, осындай тыйым салынған әрекеттер жасайтын болса, оларды тестілеу залынан шығарылады. Тағы бір осы жерде ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысатын түлектердің назарына, егер бізде осы маңызды кезеңінде 2 рет мүмкіндік беріледі оқушыларға тест тапсыруға. Бірінші кезеңінде келіп осындай тыйым салынған заттарды ұстап ереже талабын бұзатын болса, ол екінші кезеңге жіберілмейді. Керісінше бірінші кезеңін сәтті тапсырып, екінші кезеңінде осындай әрекетке баратын болса, бірінші кезеңінде нәтижесі жойылатын болады. Сол себептен мен мектеп бітіруші түлектерге тек қана өздеріне сеніп, таза, әділ, ашық, ешқандай ереже талабын бұзбай ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруды тиіс деп есептеймін. Облыс бойынша жазғы мектептер 26-сынан бастап басталды. Жазғы мектептің жұмыс барысымен таныстырып өтсеңіз. Бұл өздеріңізге белгілі, елімізде жалпы әлемде орын алған эпидемиологиялық жағдайға байланысты пандемияның кесірінен 2 жылға жуық бізде білім алушыларымыз онлайн форматта білім алуға мәжбүр болды. Енді осы кезде жасыратыны жоқ, олардың білімінде олқылықтар, кемшін түскен тұстары болды. Осының барлығын жою мақсатында білім алушылардың біліміндегі олқылықтарды орын толықтыру мақсатында былтырдан бері елімізде жазғы мектеп жұмыс жасап келе жатыр. Биылғы жылы 26 мамыр мен 17 маусымның аралығында жүзеге асады.
оған біздің облысымыздағы мектептердің 116.988-і немесе 81% оқушыларымыз осы жазғы мектептің жұмысына қатысып отыр. Жазғы мектептің жұмысы негізінен еркін форматта ұйымдастырылады. Жыл бойына оқушылардың меңгеруіне қиын болған тақырыптар қаралатын болады. Бұл жерде үй тапсырмасы берілмейді оқушыларға, және оқушыларға еркін мектеп формасы, еркін формада киілуіне рұқсат етіледі. Сонымен қатар күніне 3-4 сабақтан және сабақтың ұзақтығы 40 минуттан асырылатын болады жүзеге. Қанша оқушы жазғы мектеппен қамтылады? Жазғы мектеппен 116.988, немесе барлық оқушылардың 81%. Өз еріктілерімен келіп отыр. Енді бұл жерде арнайы нұсқаулық бар. Білім және ғылым министрлігі тарапынан шыққан 2021 жылы 20 мамырда 240 бұйрық, яғни әдістемелік ұсынымды басшылыққа алып жұмыс жасаймыз біз. Осы жерде нақты көрсетілген ата-аналардың өтініштеріне сәйкес деп. Ата-аналардың өтінішіне сәйкес жазғы мектептің жұмысы ұйымдастырылып жатыр. Яғни балалардың өз еркімен ұйымдастырылады. Нұрлан мырза, уақыт бөліп қойған сауалдарымызға жауап бергеніңізге рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, өзекті мәселенің нүктесін қоюға біз әрдайым дайынбыз. Қош сау болыңыздар.